Сәлеметсіз, қадірлі тамашашылар. Россияның алып қазанған Башқұртстанның һәм Татарстанның халық артисті Салават Юлаев һәм Ғабдулла Туқай есімдегі премиялар лауреаты Идрис Ғазиев белән әңгімеміз шул қадар қызықлы болды, шул қадар ұзақ болды. Шуңа күрә мәғлүмәт юғалмасын үшін инде үшінші үлішіндә сізнің иғтибарға тәқдим итәбіз. Ирис әфәндем, менә шушы ғәжәйеп бер мөғжиза һәм табиғәткә мәдхия дигән сүзләрегезгә кушылып, сезнең үзегезнең дә менә халық җырларын шушы озын көйне башкарганда залның ничек тын калып, исе китеп тыңлаганны шулай ук дөньялыкка мәдхия дип әйтер идем мин. Бераз пафослы яңгыраса, тик бу дөрес сүзләрдер кебек. Шуңа күрә менә шушы озын көй деген түшінченің енді мені сіз өзіңіз бұлдырасыз, ескетмелі енді сізіне қолық иығылып тыңлай. Дәуім етушілер болар ма бұл юнәлішіне? Бұл шында та бек актуал бүгін күнде бұл айбір. Шынки әлі бұл шырақта енді татар халық жерлерінің ұзын келер тұрында сіз бара деп өлемейді. Әлбетті, татар ұзын. Шынки тегенде мені Башқұрт халық жерлерін башқару юнәлішінде әйбет мәне Башқұртстанда бик күп эшләр башкарыла, чынлап та конкурслар да бар, фәкать халык җырларын башкару конкурслары, озын көйләр башкару конкурслары, курайчыларның айрым конкурсы, озын көй конкурсы, һәм менә гомумән шушындый игътибар зур. Ләкин менә яшь талантлы кеше килә икән, шушы халык җырларын буенча білім беру системасы жоқ. Мені біздің әлік институтта бар еді халық жырлары башқару бөлігі әйбет, народный пение деген бөлік әйбет. Онда келелер, шулық 5 жыл білім алалар, лекен онда фақат шушы халық жырларын үйрену, традицияларын үйрену, башқару традицияларын үйрену, мені шулай еті біздің әйбет башқұрт халық жырлары традицияларын үйрену, мені шушындай. Қазан консерваториясында бір мәліні шушылай бұлып алған еді. Мені соңғы елларының енді неше ел өтті қазір, әйбет, аны яптылар. Бұл қызғанышқа қаршы Мәскеуден келген шушындай не бойынша, система бойынша, әйбет, біздің стандартлар бойынша. Әйбет, ненде де национальный компонент енді бар, анда әйтек, отнасына бір тапқыр халық жері кіре. Отнасына бір тапқыр. Отнасына бір тапқыр, әйбет. Но бір тапқыр кіре енді, біз онда нәрсе. Ләкин біздің бір юнәлішіміз, көбірек нашулық стандарт бойынша ол музыкаль театрға әзірлеу. Опера театрына, музыкаль театрларға, оперетта театрларына, мына шындай классик юнәлістегі әйбет білі. Мұнда халық шан башқару әйтегенде юнәлішін шушы, юнәлішті ершеларына тәрбиелеу, мына бұл қызғанышқа қоршы түшіп қалды. Юк. Бұл шырақта шушы Татарстанда да мына көптен түгіл шулай ук мына татар мұңы конкурсы ұйыштырушылар бәрінде хәзір енді ол Илхам Шакиров конкурсы мына былырға тиеш еді. Қызғанышқа қаршы шулай ук бұл сәбептер арқасында болмай қалды, күшірілді. Мына шында да олардың да біздің шындай қайтауаз болып тұра бұршылуларымыз шушы ук ұзын күй традицияларын дауам ету, яшлер кәттәр. Мұның үшін мен онда да еттім, Қазанда болғанда да еттім. Мұның үшін дәулет яғыннан әйбет, бар бір нендей бір программа керек. Ойрым программа болсын. Ойрым программа болсын, әйбет. Шынки яшлер арасында мына көңілін сезеп, көңілін көңілімен жырға эстрада ту фақат мына халық жырларына әйбет бәлки ол қоннан келе ғайледен келе мына менім һәр вақытта да яңғыраға әйбет ауылда ғайледе әтінің мұңлы ойнаулары әнінің мұңлы жырлаулары халық жырлары мына олар кірген шушындай балалар бар бит олар юқ түгіл ләкин олар өздерін қоярға білмейлер шуның үшін эстрадаға кете башка актер юнәлешенә китә, әйтегенде татар актеры, татар эстрадасына китү, ә менә халык җырларын башкару булмагач, аның инде хәзер инде белгечләре дә
жойлап кана теги аренадан кете дегенде мына шушу эгерде бир нидер проект болса шушу юнелиште эбит анын программасын коюп теги бир жылга гана түгел келечекке де мына шушу юнелишин давам эттирип мына өзүмдүн эгерде шушундай проект эткени дегенде мен институтунда да бир көтөрүлөрүндө козунда эгерде шушундай проектте менин нидер жардам керек экен мен мына эки куллап дегендей ризамын чүнки узун күйлөрүн башкаруу традициясы ул электен элекке жерчилер үлкен буын жерчилерда аларны бүгүн жоголтурга ярам ишинап да чүнки шул теке мен граммофон язмалар боюнча да үйрөнөм мен ушул 30-чы жылдарда нечиге жырлагандар шул халык жырлар зур жерчилер мен алар чын мааниясында халык шаан чын мааниясында моглу чын мааниясында биздиңше эйбет тукай этмиштей чын биздиңше матур моглу ки мен ушундай юнелиште программа болса дәүләт тарафыннан бәлки бу юнәлештә татар конгрессыда үзенең ни юнәлешен үзенә күрә бер графасын ачса мин үлем бу мастер-класслар белән нидер проектлары ниндидер программалар махсус башкарган шул ук вакытта татарлар бит алар теге диалектлар күп мишәр татар җырларының үзенең бер озын көйләре Казан татарларының озын көйләре үзенчә Себер татарларының җырлары үзенчә бит менә шул тикле бай әйбит ул мирас күп әйберләр фанатикларда ята күп әйберләр фольклор әсәрләр элекке халык арасында җыелып күп белгечләр музыкаветлар музыка белгечләре фольклористлар этнографлар җыеп йөрегән әйберләр алар барысы да күбесе фондла сакланып ята аларны чыгарырга кирәк аларны бит тыңнап ничек башкарганнар икән кабул итеп үзенчә бүгенге көн күздегеннән сахнага чыгарып әлбәттә бу коммерцияга бәйләп булмый бу эстрада түгел акча китерә торган әйбер түгел шуның өчен дә дәүләт ярдәм итмәсә бу юнәлештә мин үлем кыйынрак ни булыр иде кыйынрак ситуацияда калачакбыз без чынлап та дөрес әйтәсең менә зур эстрада концертына чыгасың бер акапелла әйбет музыкасыз бұрынғы ұзын күйіне жырлайсың әйбет шынап та міне деге шебін ұшып кете дегенде ұл да іштер деге шірікей ұшып кете ұл да іштер дегенде мен кішілік золда әйбет бір тын білен қабыл етелер дәрреу алқышлайлар әйбет ул овацияга әйберле алқыш кына түгел әйбет мен шушын халык сусаган деген сөз бит бул халык шул тиклем аларга муктаж экен мен һәр вакытта да шушуны исбатлап килем һәр вакытта да әйтәм минем өчен әйтик менә була бит төрле солянкаларда катнашу чакыралар кай вакыт теге әйтегенде Идрис сезнең дәрәҗәдәге түгел бу конкурс ниләр солянкаларында нинди генә җырчылар юк нәрсә генә җырламыйлар фонограммага җырлыйлар тегесе монысы әйбит мен әйтәм юк халык килгәнме мен әйтәм мин чыгып үземнең менә белгәнемне җырлыйсым килә халык ишетсен халыкка ишеттерәсем килә миңа бит теге әлбәттә җырчылар яшь җырчылар бүгенгедә ансы инде күңелсез хәл җырламыйлар халык җырлары халык җырын җырлау ул бит тынны тәрбияли әйбит ул бит фонетиканы тәрбияли ішкі дөньяңны тәрбияли гомумән ул тәрбияви шушындай аның мәгънәсе дә бар озын күй җырлау бар яктан да тавышны да тәрбияли кешене дә икенче төрле итә Идрис әфәнде еш кына бит инде менә шушы концертларны оештыручылар әйтәләр халык гомумән озын күйне аңламый дигән балалар ә бит менә сез әйткәннәр чынында залның башта тын калып яңадан кульминацион рәвештә шартлавы кул чабуларга овацияга күмелүе бу бит тискәресен аңлата шулай чөнки кемдер әйбит халык өчен уйлый шулай Аларның вкусын, аларның менә шундый туйымлыгын белергә кирәк бит аларны. Менә бит мин бит үземнең ниеннән тәҗрибәдән. Мин бер генә тапкыр түгел, мин һәр вакытта да аны әйбит. Мин ул үзем өчен дә ни үземә торган сынау. Әйе. Әйбит. Тәк мин тамашачыга бирәм мөмкинчелек әйбит. Дусларым, тыңнагыз. Безнең мирасыбызда нинди җырлар бар? Әйбит. Ул бит аларны һәр вакыт һәм чын мәгънәсендә менә ниндидер чистану, чистарыну, поклану, оклану, менә шушындай хисләр китерә. Ул бит юкка гына түгел, үзенә күрә бер инде сихерләү кебек.
әдәбиетте әйтерләре де катарсис деп. Шул бит инде ул. Шистарны ниндер бик кичле эмоциялар аша шистарны. Шистарны күз яше молай бит, ана җимердекләр аркадан йөгереп әйбер. Менә шушындый әйбер. Ансыз әлбәттә ул сәнгатьнең шушындый күренеше әйбер. Ул сәнгатьнең бит инде аның төп вазифасы да шул. Кешене акыл агарту, шистарту. Жер сәнгате эстрадада һәм аны теге күңел ашу гына түгел, әйбит, ә тәрбиялеу, күңел ашып тәрбиялеу. Сөйелгәнсең еш атта сізге. Мен сіз бірнеше тапқыр айтып өттіңіз, 20-ші ғасыр башы жырлары дедіңіз, һәм грам пластинка сөздерін айттыңыз. Мен тамашашыларыбызға да оңатып өтсеңізші, Идрис әфендіні біз шулай ақ тағын бір яғыннан білеміз. Ол 20-ші ғасыр башының татар жырларын, бірінші татар грам пластинкаларын ізлеп тауып, шетелдерде де хатта яңылышмасам, ізлеп тауып жүрген кішісіз, барлап, жиіп жүрген кішісіз. Шушы юнәліш турында да сөйлеп өтсеңізші. Мұнысы да бір тапшыру. Ойырым. Ойырым тапшыру мұнысы. Мұнысы да ғылыммен тапшыру, чөнкі мұндағы менің материалы бір зор диссертация ішінде. Ләкін қысқағын әйткен дәшіріні. Шынап та, тауыш ол вақыт жер саңғаты, әйбет, вақыт ішінде бара тұрған саңғат. Әйбет, мәне башланды жер, мәне тамамланды вақыт ішінде. Әйтек, жерін алық 3 минут бара, әйбет. Болды, яңғырады өтті кетті. Шушы яңғарып өтіп кеткен әйбер, граммофон тәлінкесіне язылған, оланда мәңгілікке сақланған. 20-ші ғасыр башы, әйтік. Не үшін шул башы? Мына біз әлі оқытады әйтәбіз Тукай білен тағында бейлеп, Тукай шыры деп.
Гумен алабыз, айбит, 20-ші ғасыр башу Тукай шыру. Айбит, шушындай біздің мана зур, тирен, хэм шу вақытта да біздің дәрежені көтере тұрған шундай түшінші. Тукай шыру. Тукай шыру дейсен, ниндейдер инде зур шундай мәғне ята. Мына шул менің үшін қызық. Тукай шырында ниндей жершілар болған, кемнер болған, нәрсе ішілегеннер. Хэм бірінші тапкыр байтақ еллар элек өзім Қазанда бір шақсан бір коллекция да Мирфейзе Бабажанов деген жершінің граммофон жазмасын тыңнап шок қаттым. Мына шушы шатыр дау оша, ниндейді теге кум-кум тауыш оша, тұғасыр башындағы унялған гармон тауышы, язылғанындағы кіші тауышы, эбит, мене электрі балды, хэм өзіне ғашы кетті, өзіне мене тартып, шушы дүнияға тартып кертті. Хэм шында ұнады, мене бұл өлке біздің ғуммен үйренілмеген бит. Ниндейдер ішлерді эпизодик рәуіштегіне әйтіліп кеткен, әміне түптен алып үйреніп, нишек башқарылған бұл іш, кем нәр жырлаған, нәрсе жырлағаннар, нендей күйлер болған, гармонда ойнағаннар нишек, фортепианода ойнағаннар, нәрсе білен жырлағаннар, бұл жыршылардың тұрмышлары нишек болған екен, нишек жүргеннер, қой ешегеннер, нәрсе ошағаннар. Ғұмымен бүтін шул шырдағы, һәм 20-ші ғасыр башы ол ғұмымен ол өзгәріш шыры. Ол ана кайбір білгішлер татар ренессансы дегілер әйбет шундай яңарыш жүрі. Анда театрдың бірінші аяққа басып шығуы. Анда бірінші концерт гастроль шендігі башланып кете татар артистларының. Анда бик кин кулаш жея татар басма әйтегенде басма газетлері, журналлары татар тілінде әйбет. Шул вақытта иркінлік бір некадар бірінші Рус революциясынан соң 1905 жылдан соң. Міне шул шырда түрлі жәме ұйыштырыла ұйышмалар, әйбет, мәдениетіні олға алып бару, ярдәм ету, хайрия ұйышмалары, татарлар арасында милли шушында ұйышмалар, миллионны көтер ұйышмалары. Міне шушында ішір, әм әлбәтті Тукай өзінің шығыреті білен, Тукай телесіне башқа шауырлия, драматургылар, театр барлыққа келу. Міне шул шырда граммофон шул вақытта, шул жырлар, әйбет, ол бұл ғажайып қызықлы. Міне шуның үшін де бұл үлкені өзімнің түп юнәлішіні алып, менің де өзім диссертацияны жазғанда, 9-шы жылда, мен аны яқыладым Қазан консерваториясында. Міне шунда бір үлішінің бір қысқағына бір параграф еді шул граммофон жазмалары. Ә қазір енді ол зор бір ішке шығып, мен байтақ қана енді қазір абыройлы журналдарда, ғылыми журналдарда байтақ қана мәқалелерім шықты, ғылыми мәқалелер. Міне шушы музыкаға қоғылышлы, шул шырдағы жыршылардың тұрмышы тұрында, олардың жазмышы тұрында. Бірінші шыратта ол Қамил Мұтқой Тұхфәтуллин, ол Ғабдулла Тоқайның оқытушысы Уральский Жайық шәһәрінде оқытқан, ол міне Қайырда, әйбет, Стамбулда білім алған, әйбет, шундай жоғары білімді кіші шол вақытта бик діни де болған. 9-шы жылдан ол міне гастроль ішшенлігіне көшіп кетіп, чүнки олардың үйлерінде һәр вақытта да музыка яңғыраған, оның Камиль Мұттығидың інісі көрнекті пианист болып кете, Эдхам Кайбицкий. Не үшін Кайбицкий? Чүнки олар Кайбиш жағынан аңған әдесі, молла нәсілінен бетінде, өзі де молла. Галия Кайбицкая бик көрнекті опера жыршысы болып кете, оның сіңілісі бола Камиль Мұттығидың. Міне шушы ғажайып ғайле ол, һәм шулар арасында міне бик шундай талантлы да, бик трагик язмышлы шушындай журналист, жыршы, артист Камиль Мұттығид Тұхфәтуллин, оның бик көп язмалары табылды. Өзімізде де, Қазанда да, Мәскеуде де, шетел архивларында да, Францияда. Міне олар ғажайып шушындай бір зор пласт келіп шықты. Идрис әфенді, сіздің фикіріңізше татар жырының, татар мұңының келешегі бар ма?
Идель конкурсу тейвит мене везде халварак. Идель татар башкорт конкурсы фестивалю те. Анда бар номинации балалар жерлилер. Кой вакт келип чыгалар шунды балалар эйбит. Алар шул тиклим тагы да эске түшүрөбүз Тукайны. Эйбит шын биздиңше матур миллики. Жырлый. Эйбит халык жырларын жырлыйлар. Мына шу эйбит. Салмак күйде. Узун күйлөр жок, лекин мына салмак жырлар жырлыйлар. Шул тиклим матур деп жырлыйлар. Мына шул вакытта яштар балалар жырлаганда мына уйлайсың чынында келечеги бар деп. Эгер да алар жырламаса мына биз деп кенә куер иде, лекин алар жырлый. Бар, әлбәттә бар. Татар җыры да булыр. Татар теле сакланса,ның җыры да саклана. Җыр сакланса, теле дә сакланган. Тел белән, җыр белән менә Илһам Шакиров та заманында әйтте. Саклап калган әйбер, ике әйбер дип татар милләтен әйбер. Ул җыр һәм аның дине. Җыр моңы һәм аның дине. Чөнки ул шул тиклем бәйләнгән бергә. Көйле китаплар, бишек җырлары, бәйетләр, мөнәҗәтләр. Азак китте профессиональ жанрлар. Озын көйләр, менә шушындай әйберләр. Демек, бу күңілне жылыта әлі, демек. Жылыта. Жырыбызның, мұңыбызның келешегі бар деген сіздер, күңілі бізді бекі жылыта. Үмітсіз шайтан дей. Әлі біз дәбет әлі бүгін күнде жырлыйбыз. Біз дәбет әлі бүгін тұқтап қалырға жиынмайыз, әйе. Яраткан жиршысы, педагог, профессор Идрис Газиевке әлбәттә алдагы көннәрдә дә тик уңышлар гына телибез. Шулай итеп, Идрис әфәндегә багышланган тапшыруыбыз тәмам. Кадерле дуслар, сезгә алдагы көннәрдә шулай ук тик уңышлар, яхшы кәйеф телибез. Безнең белән булыгыз.